Ассалаумағалейкум, қадірменді көпшілік. Бүгін сіздерге көрсететініміз мына бүркеншік қабаттың уақыт белдеуіндегі бүркеншік қабат, яғни ағылшынша маск дейді. Осы қабаттың қалай жасалуы хақындағы бір мысалды көрейік. Мысалы мынандай мысал, менің Қазақстаным деген жазудың үлкеюі немен арқылы. Көрдіңіздер ме көз алдарыңызда? Мынау бейне жаңағы қазақша бізде асыл әйнек деп атаған бұрын жазуды үлкейтіп көрсететін осындай бір дүние жасап, осыны қалай жасалу басқыштарын қазір егжей-тегжейлі айтатын боламыз. Бастаймыз. Бірінші жаңағы менің Қазақстаным деген жазуды енгізбес бұрын мына нені арт жаққа астар түсін береміз. Астар түсін мен қазір көгілдір түс таңдайын. Да жазамыз. Жазудың түсін ашық сары алайын. Менің болды. Енді бұған ат қоямыз. Менің дей салайын. Менің бір деп қоямын. Бір деген немесе к деп қояйын. Кіші дегенді білдіреді. Екіншісі тура осыны айнытпай көшіріп апарамыз. Copy frame. Past. Frame дейміз де, мұның атын менің үлкен деген сөзі. Болды. Мынаны кішкентайды жауып, көзінде жауып қоямыз да, бұны енді үлкен көйтеміз. Құрал таңдаймыз да. Қаншалық үлкейсін? Осыншалық болады ма? Ал енді мына үлкеніне басқаша түс берейін, мысалы қызыл түс берейін. Енді не істейміз? Енді мұны шашамыз. Шашамыз деген сөз мынау қазір бір тізбек жазу болып тұр. Мұны программа жазу ретінде таныту. Мұны біз неге айналдырамыз? Мұны айналдырған кезде бұл жаңағы сурет формасына көшеді. Мысалы міне қарасаңыздар, мына жерден таңдағаннан кейін мұнда жазудың тұлғасы, үлкен кішілігі, түсі дегеннің барлығын, мысалы жазудың қалыңдығы, жазудың жаңағы көлбеулігі, жаңағы осындай жазуларға қатысты мынау, жазулығы, жаңағы әріптерді реттеуге қатысты параметрлер мындан көрініп тұр. Ал енді мен мынаны суретке ауыстырамын. Ауыстырудың оңай бір жолы бар. Ctrl-B. Немесе мына modify'дың ішіндегі break apart дейді. Ctrl-B-ді екі рет басамыз, немесе жаңағы modify'дың ішіндегі break apart дегенде екі рет жасауымыз керек, сонда ол быт-шыт болып кәдімгі сурет болып қалады. Енді мен астындағы жазудың көзін ашамын. Мінекей. Ал енді не істейміз? Аздап дұрыс емес жерлер болса туралап аламыз деген сөз. Мына деген бір сызықпен бір нүкте құрылған екеуін бір жолда таңдау үшін Shift басып таңдаймыз, сонда екеуі де таңдалады. Ға келдік. Енді амал жоқ, мынау кішкене жазу кішкене қажет қылмайды. Аралықтарды
үлкен жазудың аралықтары үлкен болады деген сөз. Енді өте қысып жіберсек тағы болмайды. Әлде біраз кішірейтейік. Осылай болды. Енді жазу бітті. Енді не істейміз енді? Бұған не жасаймыз? Жаңағы асыл еңбек жасаймыз да. Char basamiz. Tabloga belglaymiz. Copy. Paste. Üstüngüsünü biraz kısaltayık. Қысқартып береміз. Бұл екеуін дәл туралау үшін екеуін бірдей таңдаймыз да. Мына modify'дің ішіндегі line деген бар, line horizontal center. Содан кейін тағы не бар? Бұл жерде line vertical center деген бар. Басқа екеуі бірдей бір центрге жиналады деген сөз. Енді тағы былай жасаймыз. Мына үстіңгі кішкентай дөңгелекті айтамыз. Copy дейміз. Астыңғы қабатты таңдап тұрамыз да. Ctrl Shift V. Ортасына түсті. Айтамыз. Енді мынаны түсін береміз. Мынаны түсін біраз әлсіретеміз. Астындағы жазу көріну үшін. Өте жоқ болып кетті ма? Артын тағы да көреміз, болмай жатса. Содан кейін тағы да бір нәрсе жасаймыз. Оған енді сабын жасаймыз. Жиектерін өшіріп тастаңыздар, барлықтарыңыз. Әдемі көрінеді сонда. Мінекей. Оған түсті қайтадан береміз. Болды, енді қайтамыз. Сосын жалғастырамыз. Енді мұнараға жаңағы біздің немізді алып келеміз. Қойманың ішіндегі жасап қойған символ іздеп тұрған асыл әйнегімізді алып келеміз. Мұнда жаңадан бір белдеу ашып аламыз. Жаңадан бір қабат, яғни ашып аламыз. Мынаны әкелеміз. Сосын үлкен кішілігін талапқа сай, жүзіндік жағдайға қарай, өте үлкен болмау керек, өте кішкене болмау керек дегендей. Бір әріпті толық қамтитын болу керек. Сосын мынаны аздап сабын былай нетіп қояйын.
бір жағына қарай қойық. Жай ғана сән үшін. Бұған әйнек тек қойын. Енді бұл немене неше секундтық болсын. Қазір мынау 1 секундта 12 кескін. Ал сонда мен 5 секундтық. 5 секундтық көп болып кететін жарық. 48 4 секунд жетеді. Вот мынаған бір маңызды кескін кіргіздім, F6 мен. Қалғанның барлығын F5. Алдыңғы сабақта айтқанбыз. Бұл жайлы көп тоқталмаймыз. Бітті бұл жұмыс. Енді мынаған қимыл береміз. Қалай береміз? Қимыл беріп оң жағын басамыз. Таңдалғаннан қайтеміз. Оң жағын басып create motion дейміз. Содан кейін мынаны соңғы қозғалатын нүктеге қарай shift пен мына бағыт батырмасын басу арқылы жылжытып апарып қоямыз. Болды. Енді көрейік қандай өнім болады екен. Үлкен жазу мен мына әйнектің арасына тағы бір қабат кіргіземіз. Оның атын бүркеу дейміз. Бүркеу деп қойынды. Бүркеудің үлкені деп қойайын. Енді оны жасау үшін мынаны үлкейтіп алайық алдымлеп. Содан кейін мына дөңгелек сызу құралын таңдаймыз да, мына асыл әйнектің жиегінен шығып кетпейтіндей қылып shift-ті басып тұрып сызамыз. Оның түсінің қандай болуы маңызды емес. Мынаған құлып басып қоюды ұмытып кетіппіз, құлып басып қояйық. Мынаның жиегін алып тастайын. Міне мінекей, осылай сызып болғаннан кейін, мұғанда соңғы 48-ші нүктесіне маңызды кескін береміз. Сосын мына таңдау құралын таңдап алып, сосын shift пен бағыт батырмасын бассақ, бұл жылжиды. Жылжытып апарамыз. Енді ең маңызды жеріне келдік, оң жағын басамыз да. Mask дейміз, мына жерде ұмытпаңыздар. Mask. Сосын бұған да қимыл береміз. Ал көрейік. Қазір қызыл жазу тек қана әйнек барған жерден көрінеді, қалған жерден көрінбейді. Міне бұл жаңағы mask деген мына ненің арқасында. Ал бірақ астындағы сары жазу ол да көрініп тұр, байқасаңыздар, анау әйнектің астынан олай болмау керек. Бір жолда тек қана біреу ғана көріну керек. Ол үшін не істейміз? Енді оған мына үлкен әріп пен кішкентай әріптің арасына тағы да бір қабат қосамыз. Сол араға мына бүлкөншіктің үлкендігіндей қылып бір дөңгелек сызамыз. Жиегін алып тастаймыз. Жіңішке алып тұра берсін, болмаса былай сәл алып та болады. Сосын мұның түсі мына астар түспен бірдей болу керек. Соңғы нүктесін таңдаймыз, бұғанда жылжытамыз, кішірейтіп көріп алайық. Shift пен бағыт батырмасын басып кетті, аспау керек. Болды. Бұған бүркеніш
кіші деп к деп қояйын. Бұған да қимыл береміз. Ал енді көрейік. Міне ең соңында осындай кішкене жазу сары жазу болып тұрады. Әйнек жүрген кезде үлкен жазу көрінеді. Бүгінгі сабағымыз осы. Назарларыңызға рахмет.